الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة فيقول: يا ربي أنى لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك لك. رواه الأحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرمت جماعة أبو هريرة الله ودن رازوزن پیغمبرم صلی الله علیه و سلم نبر حدیث مزدری جد کرد دانقت هم اولو الله سبحانه و تعالی جنت تا ازگه قلنون درجسین جوارلتا سوندا ول ازگه پنده وا ربم بول درجه مغان قایدن گلده دیب سراد سوندا الله سبحانه و تعالی بول سینن артындағы балаңның, яғни ұрпағыңның саған жарылқау тілеуінен келді дейді. Міне бұл хадистен біз мына нәрсені түсінеміз. Аллаға күпірлік етпеген салих бір пенде, яғни Аллаға мойынсынған, пайғамбардың жолында болған Алланың сүйікті пенделерінің бірі жәннатқа барған кезде үлкен бір дәрежелерге көтеріледі Алланың қалаған пенделері. Сонда олар ол дәрежеге көтерілетіндей бір амал жасаған жоқ өздері, бірақ артында қалған ізгі ұрпақтары ол үшін садақа берді дүниесінен сол ата-анасының атынан қаржылы жасады, ұмыра жасады. Ата-анасы үшін истиғфар, яғни Алладан кешірім сұрады. Міне осы арқылы оның дәрежесі жоғарылайды екен. Сондықтан бізді ізгі ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Ізгі ұрпақ тәрбиелесек, сонда біздер ана дүниеге аттанып кеткен кезде де артымыздан сауаптарымыз барып тұрады екен. Ізгі ұрпақ тәрбиелемегендер Алла сақтасын, һәм бұл дүниеде, һәм ақыретте қасіретке ұшырайды. Өйткені бұл дүниеде оны түрлі уайым, қайғы қасіретке батырады. Ал енді Алла сақтасын, ақыретте оның жасаған әрбір қателігі үшін ата-ана жауап беретін болады. Сондықтан ұрпағымызға бізге тәрбие беруіміз үшін Алладан көмек сұрауымыз керек. Бірінші өзіміз Алланың туралығында болып, Алла және оның расулының жолында жүріп, бізге ұрпақ тәрбиелеуіміз керек екен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.